Мен осы сейсенбі, бейсенбі күндері қаланы көрдім. Өте керемет нәрселер болып жатыр оның дамуында. Мен таң қалып отырмын өзгерістерге. Осы, мен өзім Жаңа Зеландияда дүниеге келдім. Соңғы 40 жылда мен сол жерде өмір сүрдім. Қазір егер біз қаланы нөлден бастайтын болсақ, үлкен аумақтарға қарайтын болсақ, мен қандай параметрлер бойынша қала даму керек, соны айтқым келіп отыр. Ең бірінші, адамдар не көргісі келеді, қандай мұқтаждықтары бар, қандай сапа керек, өмір сапасы. Оны әлеуметтік жағынан қалай байытуға болады. Сондықтан мынау қоршаған ортамы қалай жақсы болу керек. Осы негізгі параметрлер болды бір қала салған кезімізде. Сондықтан да, қазір мен жақсы естіп жатқан жоқпын баяндамашыны. Біз әрине қолданғымыз келеді, бүкіл қолымыздағы ресурстарды қолданғымыз келеді. Біз негізгі 5 параметрлі белгіледік, осы параметрлерді қолдандық, осы аумақты біз дамыту үшін соларды қолдандық. Мына жерде сіздер сурет көріп отырсыздар. Бұл аумақтық кеңістік, қазіргі сіз көріп отырғандай қала дамып жатыр, оның дамуы бітті деп те айтсақ болады. Компактты түрде, шағын түрде даму не екенін айтқымыз келіп жатырмыз. Ол жерде қоғамның үшін керекті транспорттық жүйе орналасқан. Ол жерде ауаға жіберілетін газдардың мәселесі шешілген. Сондықтан да қоршаған ортаның сақтау керек әрине. Ол жерде үшінші принципті айтатын болсақ, ол қоршаған ортаны айтатын болсақ, ол адамдарға суды мен қамтамасыз етеді, демалатын орындар мен қамтамасыз етеді, және де ең маңыздысы CO2 ауаға шығуын азайту керек. Біз қоғамды мүмкіндігінше таза шарттарда, таза атмосферада, қоршаған ортамда өмір сүру керек. Ол жерде жаяу жолшылар мен велосипед қолданатындарға мүмкіндіктер жасалу керек. Біз 5 негізгі принципті айтамыз. Ол жерде тұрақты транспорт ол ең соңғы мәселе болып отыр. Себебі ол тазаның ластануына жол ашады. Сондықтан да біз жалпы әрине әр адамның мүмкіндіктеріне есепке алып отырып, әр адамның жағдайын жасауға тырысамыз. Негізгі принциптер осы, әр қандай аумақтың және қаланың даму үшін керекті принциптер. Енді әр қайсын бөлек айтып өтетін болсақ, мына суреттерге қарап отырсаңыз, бұл қала, біз бірнеше рет болдым, мыңдаған адамдар ол жерге көшіп өтті. Сондықтан да бұл тұрақты дамып жатқан бір орталық деп айтсақ болады. Қала барлық жағдайларды жасайды тұрғындарына. Қазір сіз қала халқының қаншалықты тығыз орналасқанын көріп отырсыз. Әртүрлі сауда орталықтары бар бұл жерде. Сонымен қатар жаяу жолшыларға жасалған жағдайларды көріп отырсыз. Әрине, жаяу жолшыларға жасаған жағдай бұл ең маңызды. Қоғамдық транспорт да жағдайы өте маңызды. Бұл жерде олимпиялық ауыл шықты көріп отырсыздар. Біз бұл жобада көп жұмыс істедік. Және де осы тұрақты дамудың принципіне негізделдік. Және де 8 осындай орталықтар бар қазір.
олардың бәрі адамдарға мүмкіндіктер береді. Транспорттық жүйесі өте ыңғайлы жасалған, барлық тауарларға қол жетімді. Бұл жерде әртүрлі орталықтар бар. Спорт дамытатын әртүрлі мәдени орталықтар. Сол жерде өмір сүріп жатқан адамдарға мәдени шараларды жасау үшін біз арнайы бір осындай жүйе жасадық. Бұл өте ерекше бір объект, біздің жасаған бір аралда жасадық осындай қалашықты. Себебі біз белгілі экологияны сақтау үшін осы жануарлардың түрлерін сақтап қалдық, судың тазалауына көп мән бердік. Осы жерде көріп отқандай, осы жерде балалар да ойнай алады таза жерлерде. Бұл жерде көптеген адамдар бірге өмір сүре алады, өте ыңғайлы жағдайлар, қолайлы жағдайлар. Сондықтан да ол жерде түрлі диапазондағы, архитектуралық диапазондағы үйлер салынған. Сол жерде жұмыс істейтін адамдар және де оларға барлық қажетті сервистер жасалған. Олар демалады, демалыс орындары бар қаланың ішінде. Яғни адам үшін барлық қолай жағдайлар жасаған. Адамдардың өмір сүру үшін керекті нәрселер бәрі ойланған. Велосипедтер, әртүрлі транспорт түрлері. Біз әртүрлі транспорт түрлері, сонымен теңіз транспорт, су транспорты, қалаларды бір-бірімен байланыстырайтын, және де адамдарды порттарға тасытын көліктердің бәрін біз қарастырып отырмыз. Осы қандай болмасын қаланың, мысалы Ванкуверді айтып отырмыз біз, сол жердегі негізгі принциптерді ең әдемі қала деп айтсақ болады. Әрине ол порт секілді де қызмет атқарады. Рахмет.